құрметті себебі сіздердің назарларыңызға орақ пен балғаның монументалды композициясын ұсынамыз. Орақ пен балға жұмысшылар мен шаруалардың бірлігін білдіретін символ. Кеңес одағының басты мемлекеттік эмблемасы, сондай коммунистік қозғалыстың негізгі рәміздерінің бірі болды. Ол бүкіл әлемдегі әртүрлі коммунистік партиялардың кеңінен қолданылады. Орақ пен балға эмблемасы 1918 жылы наурыз айының аяғы мен сәуірдің басында үкіметтің шешімімен белгіленді және 1918 жылдың 10 шілдесінде кеңестердің 5-ші съезінен бекітілді. Алғаш рет 1918 жылы 26 шілдеде РСФСР халық комиссариалы кеңесінің мемлекеттік мөрінде бейнеленген. Орақ пен балға 1930 жылдардың ортасына дейін 1918 және 1924 жылғы конституцияларында кезеңінде қолданылған КСРО-ның шағын елтаңбасы деп аталды. Сол кезде орақ пен балғаның бөлек симметриялы бейнесі де болды. Қызыл жұлдызбен бірге орақ пен балға 1923 жылы КСРО туында пайда болды. Ал 1924 жылы символ конституциясында жазылды. Орақ пен балға кеңес республикаларының тулары мен елтаңбаларына да қойылды. Мұндай ескерткіштер КСРО аумағында барлық жерде орнатылды. Олардың кейбіреулері бүгінгі күнге дейін сақталған. Мысалы, Қарағанды Соқтау темір жол станциясында, Қорған облысының Құтырмыш қаласында, Волгоград қаласында, Чекистер алаңында болды. 1970-80 жылдары композиция Ленин көшесінде, қазіргі Абай даңғылы, кейін Владимир Ильич Ленин атындағы шахтаның аумағында ArcelorMittal Теміртау ашық қоғамдық көмір департаменті орналасқан. Ал 2011 жылдан бастап Долинка кентінің саяси қуғын-сүргін құрбандарын есте сақтау мұражайының аумағында тарихи ескерткіштер аллеясының бөлігі болып табылады.